мал баққан мезгілде самый главный нәрселер ол қора. Қорада малға да ыңғайлы, адамға да ыңғайлы болу керек. Мына жерде мынау 1 метр, негізі 1 метр, ең азы 1 метр. Ол бізде қораға кішкене сәйкес келмей қалады. 1 метрден көп болса жақсы. Мынау 30 сантиметр или 40 болса болады. Бірақ одан көп етпеңдер, өйткені малға ыңғайсыз болады. Мал бордақылайтын орынды адамға да, малға да ыңғайлы жасау керек. Мына көбінесе шөпті ауылда артынан алып келеді. Мына жақта малдың бәрі сүйкен шөп тасып, мынаққа салады. Олай емес. Алдынан алу керек. Алдыңғы жағына әкелу керек. Соны удобство жасау керек. Сол мезгілде сен шаршамайсың, энергияң кетпейді, сен жұмыс жасай бересің. Ал сен күнде шаршайтын жұмыстан өзің кедергі де көп болса, арғы жұмыс жасағың келмейді. Мінекей, мынаның арасы, негізі бұқалардың мына арасы 1 метр ең азы, 1 метр болған дұрыс, ең аз. Одан сәл үлкен болса болады, бірақ одан да көбейтіп жібермеу керек. Сосын бордақылап жатқан бұқалардың арасын мен бөліп тастаймын, кішкене сәл мынандай бөліп қоямын екі жағынан. Өйткені мүйіздері шайқап, арпалысып тұрады бір-бірлеріне. Кейбіреулер, мен білмеймін енді, кейбіреулер бөлмейді, тиіспейді дейді, бірге үйренген бұқа бір-біріне тиіспейді. Мен бұқаларым тойынғаннан кейін бір-бірімен арпалысып, сосын мен бөліп тастаймын. Мына астауша 50 метрлік астауша болады мына үлкендігі. Одан көп болмаған жақсы, сосын терең болмаған жақсы. Бордақылайтынға тем более. Өйткені шөпті сен асталасын бордақылайтын неге. Бұлай сиырларға да шөпті көп қыл салып тастағаннан гөрі аз-аздан жегізіп салып тұрған дұрыс. Мынаның ара қашықтығы ортатын жері 2-де 80 болған дұрыс. Мал қора шығатын тезекті алып шөптің или мынандай ататын болған дұрыс. Атшы бердің, өзі ыңғайлы. Мынандай ерді атыпты алаға атшы бердің. Шөпті салған мезгілде де. Шөпті ана жақтан әкелдің, сала қойдың. Бәрін сондай қылып, қораны шөп салатын жағын ыңғайлы қылып, боқ шығаратын жағын ыңғайлы қылып, соған жасау керек. Әшейін бір қораны салып ол, шөпті қайдан саласың? Ана мына артынан әкеліп салу, алдынан боқты әкеліп, алдынан боқ әкеліп шығару. Соның бәрін жасау керек просто, ойлану керек. Осыған қарай. Мал осылай тұрады, мен осындай әкелемін. Мынаның арасы 5, 50, да? Мына жағына қарай 20. 18-20 екен. Осындай ара қашықтық болады. Басқа да сұрақтарым болатын болса, комментарияға жаза беріңдер. Или өзім дайректке жазыңдар, қолым босаған мезгілде жауап беріп тұрамын.